мейірбандық күндері аясында облыстық арнаулы кітапхана өткізіп жатқан мейірбандылық жүректен қайырымдылық апталығының ашылуына қош келдіңіздер! Көктеметіп көркейтсе де маңайын, көріп жүрміз өкпешілдің талайын. Өшігуді қояйықшы өзгеге, кешірімді болайықшы ағайын. Көк нөсерін көлітсе де жауындар, көк пен жерді селетсе де дауылдар. Пейіліңді пенделікпен тарылтпай, мейірімді болайықшы бауырлар. Болашаққа қол ұстасып барайық, ақиқаттың аулын іздеп табайық. Кішірейіп кетпес ғазиз басымыз, кішіпейіл болайықшы халайық. Ел болғанмен емеспіз ғой онша көп, сонда дағы бөлінумен шаршап ек. Өзімізге қалайтұғын нәрсені тілейікші өзгеге де болса деп.